Бүгін кешке дейін үйрене алатын 12 фраза. Жазып алыңыздар және міндетті түрде қолданыңыздар. As soon as possible. Как можно скорее. Ең бастысы жылдам деген мағынаны білдіреді. Қысқартылған кезде ASAP деп жазылады. Кейбіреулер жазуы мүмкін ASAP деп. Ол білдіреді as soon as possible. Келесі фраза at long last. At long last дегеніміз наконец-то. Кейде кейбіреулер айтады finally деп. Кейбіреулер айтуы мүмкін at least деп. Яғни оның барлығы білдіреді наконец-то. At what time? Во сколько? Қаншада? At what time? Нешеде көрсеміз? At what time we will meet? Be careful. Be careful дегеніміз абай бол, осторожно. Сіз айтсаңыз болады. Be careful of dogs, немесе be careful on the road. Жолда абайла. Be quiet. Потише, тыныш. Be quiet. Тыныштық сақтаңыз. Случайно деп айтқыларыңыз келсе, яғни абайсызда. Сіздер айтсаңыздар болады by chance деп. Болмаса by the accident. Come by. Come by дегеніміз ол кіріңіз. Входите. Кіріңіз. Don't be late. Кешікпеңіз. Don't be late. Не опаздывайте. Everything is ready. Все готово. Барлығы дайын. Келіңіз. Everything is ready. Немесе барлығы дайын болады деп айтқыңыз келсе, сіз айтсаңыз болады. Everything will be ready. Fill it up, please. Налейте еще. Fill it up. Налить, толтыру. Follow me. Менің артымнан жүріңіз. Следуйте за мной. Менің артымнан жүріңіз. Егер білсеңіздер, Инстаграмды ағылшын тіліне аударсаңыздар, follow деп тұрады. Подписаться, яғни адамның артынан бақылау. Соңғы сөз game over. Игра закончена. Бітті ойын. Бұны көбінесе тура мағынада емес, жалпылама мағынада қолданылады. Проект бітті, болмаса жоба бітті. Басқа да істерде game is over. Біз ұтылдық, болмаса бұл жерде жетістікке жетпедік деп айтады. Ал егер жұмыста біреулер айтса green light деп. Green light дегеніміз ол добро, яғни зеленый свет. 13-ші фраза зеленый свет. Green light. Осы барлық сөз тіркестерін жазып алыңыздар және тағы бір рет қайталап көріңіздер, қолданыңыздар. Келесі видеода көріскенше.